Можете, если что, головой вот так посмотреть, сколько часов пишете, таймер идет на экранчике. А так сейчас уже... Пошла запись, да? Да. Так можно сказать, то, что вторые, третьи места на самом деле не запоминают. Ну, сами вспомните полумарафон после Ренаса, кто второй и третий был? Я точно помню, я снимал. Я тоже. Я прям на трассе снимал. Ага. Удачной записи. Спасибо. Все, рахмет. Полумарафон после Ренаса. Второй Тяпкин был, третий Рахим. Или наоборот, не важно. Второй Рахим, третий. Рахим вообще четвертый был. Апрельский. Апрельский? Нет, АОС. После полумарафона второй Миша, забыл, русский тоже парень. Көктемдегі Ренас, оның артынан Куликов, кажется, Куликов, да. А третий или второй какой-то парень, узбек был, а третий, ну, короче, так. А четвертый Рахим. Да, четвертый Рахим был. Он такой расстроенный был. После мы его пытались... на десятке, да? Он 20... Или он десятку? Нет, 21 же бежал. Помнишь, мы его проходили, он торопился куда-то, мы такие, что запишем? Он такой, да не, я спешу. Да, есіме түсті. Ну что, вообще как вам? Мен просто именно полумарафонда именно Ренасты ғана көрдім, оның артынан ешкім келе жатқанын көрмедім да. Сол себепті қазір ауышып отырмын ғой, оның артынан кім бар еді деген секілді, екінші, үшінші орында. А так 42 километрде четко знаю. Ну-ка. Четко знаешь как. Сейчас прочитаю. Кениядан келген біздің қарадомалық бауырымыз келе жатты. Не, на самом деле интересно, да, то, что мы втроем поучаствовали в Алматы-марафоне, и каждый выполнял какую-то отдельную роль. Я бежал Экиден, Норс вообще. Маршал. Да, Маршал, Адель. Я встречал на финише всех, снимал. Да. Че, какие эмоции после Алматы-марафона? Давай, Норс. После Алматы-марафона. Енді мен жалпы жүгірмегеніме біраз уақыт болды ғой, именно стартқа шығып, өйткені барлығында якобы сыртта жүрем, видеоға түсіріп, ал соңғы кездері уже старттың ішінде веломаршал, жаңағы Костя бауырымыз секілді іштен түсіріп. Оның өзіндік бөлек ләззаты бар оның. Сырттан бақылау, жаңағы элиталардың қалай жүгіруі, қандай тактика қолдануы деген секілдіше. Бірақ мен үшін ең қызығы көктемдегі жартылай марафон. Өйткені күзгі толық марафон кезінде барлық элиталар жан-жаққа шашырып кетеді. Біреуі неге қалай эстафета ма? Экиденға кетеді, біреуі полумарафонға кетеді деген секілді. Ал көктемгі жартылай марафон кезінде барлығы бір неге жиналып, жалпы бір күшті бір бізге шоу сыйлайды, байтқан кезінде үлкен бір орынға талас сезіледі. Ал соңғы кездері ондай сәл-сәл бәсеңдеп қалды, өйткені әрі Ресейден элиталары келіп, олардың шаңына ілесамай қалып жатырмыз да. Анвар, сен не дейсің? Как тебе с элитой бежать российской? Я вообще не бежал. А у меня там на Экиден отрезок был только 5 километров, который вниз по Сайну. Жанна, Ирина, да. Вообще, мне неудобно перед своей командой Экидена, потому что я выбрал самую легкую трассу. Самый кайфовый участок. Да, я самый кайфовый, быстро пробежал и все. Доехал до финиша. Мен трассада көрдім, ол байғұс балалардың қалай қиналып келе жатқанын. Да, там третий участок вообще он какой-то убийственный. Подъем по Сатпаева, по Фурманова, потом по Аль-Фараби надо бежать. Ол жақта кім Нұрлы жүгірді ма? Ол трассада? Жоқ, бізде Әсет жүгірді. Әсет? У Әсета была самая тяжелая участок, да. Мен есімде Нұрлы келе жатты, ол басында оқ бойы озып шықты, артынан қуып жетіп алды. Мен енді ешқайсысына как бы особо болеть етпеймін ғой. Бірақ жүрегім кішкене соғып тұрады, лос капитаныз деп ше. Жаңа ақырындап келемді, ей, Нұрлы, давай, қалма, алысқа жіберме ананды. Сосын барып дальше ол да жүгіреді. Қызық болды. Ең бастысы жаңағы анау, сен айтып жатсың ғой, Әсет,
Сатпаева жақпен көтерілді деген. Сол енді жаман қиналды ғой. көрдің ба? Түрінен көрініп тұрды. Именно Аль-Фарабиға көтерілгеннен кейін жолың болсын дедім да дальше. А вообще что, ты просто прокатился вниз и все, что ли? Да. По 3.16. Да, мне бежалось легко. В оригинальных кроссовках бежится легко и просто. У тебя какие были? Кто поймет, тот поймет. Подожди, у тебя какие были У кроссовки? меня Vaporfly, Которые- Nike. А, понятно. Да. Өте жақсы. Ну, в некоторых других брендах, наверное, тоже бежится хорошо, но там Главное, чтобы был главное, оригинал. кто бежит, понимаете? То есть дай любому сборнику, либо человеку с каким-то бэкграундом спортивным, то он по-любому пробежит это очень хорошо. Там, хоть это будут сланцы, наверное, хоть крокс. В кроксах. Кто в Ну, кроксах мы- бегал? Да, в Америке мы видели там парня, который бежит кроксы, там у него точно полумарафон из 69 точно есть. То есть, поэтому да. Поэтому бегайте все в кроксах. Да. Ядгар Всегда. тоже жүрген сияқты еді ғой крокспен. Едгаров? Жоқ, Едгаров жүгірген жоқ. Кто-то в России точно бегал в кроксах. Не Я. помню точно. я Да, видел. там был выпуск с Биг Вреден. Был, точно не помню, кто был. А вообще, как относитесь к тому, что сейчас очень много россиян приехали к нам на старты? Қазақ бауырларымызға жанымыз ашымай ма? Да, это... 50-50 менің көзқарасым. Біріншіден жүлделі қор басым бөлігі сол орыстарға кетіп жатыр да. Ал біздің қазақ бауырларымызға олардың нан тартып алып жатқан секілді де. Ол бір екінші жағы, таяқтың екінші жағы бар дейді ғой. Екінші жағы ол біздің қазақ балалардың, жалпы біздің еліміздің атлеттердің көздері қайтадан жана бастады. Былай орысша айтқан кезінде мотивация дейді ғой. Мысалы, Ринас келмей тұрып, барлығы бір-бірін уровень білет, қай уақытта жүгіреді, ең бастысы бірінші орын алу деген секілді болды. Одан асып баратқан, тағы да личник жаңарту, тағы да там рекорд қою трассаға, ондай алып баратқан мотивация жоқ еді. Ал енді қазір байқайсың ғой, жігіттердің көзі жанып, андай намыстары оянып, Ринасты қуып жетуге керек деген әңгімелер шығып жатыр да, ол расында да жақсы нәрсе негізі. Ал қазір соңғы кездер жаңағы Инстаграмнан шығып жүр, бірақ толық ақпаратын білмеймін, бірақ өзіміздің елімізден шыққан атлеттерге керекті көмегін көрсетіп, қолдау көрсету керек деп ойлаймын. Не, я вообще нормально отношусь, что приходят атлеты на забеги с других стран. Ну, это вот, как Нур сказал, во-первых, действительно, типа, мотивация и, ну, здоровая конкуренция. Когда нет конкуренции, начинает загибаться общество, сообщество, а когда появляется конкуренция, начинается рост. Как бы там не жаловались, то, что призовые забирают, ну, что поделать, без этого роста не будет. Прикинь, так все просто будут бегать у нас там, поскольку по 2.25, по 2.20, так и бегали бы всегда, а тут пришел наш брат кенийский, да, Коич, который, в принципе, сколько там, 2.21 сделал, но может и вполне гораздо намного быстрее, и тут ребята уже будут суетиться, тягаться, может быть. Мен оның өзіне великпен әрең қуалап жеттім ғой. Қиналмай жүгірді. Не, Ну, видишь, он еще и расслаблен, ты говоришь, что бежал. Ну, может быть, и не расслаблен, да, там хрен его знает, что у него внутри происходило. Но как он сам говорил, что он не особо напрягался. Ну да, его көрдім ғой. Он мог бы еще и лучше. Ну вот, я к тому, что он просто чуть подзарядился. Надеюсь, в следующем году будет заруба уже с ним. нет, если мы говорим мотивация, где была мотивация наших бегунов, когда там рекорды трассы стояли от узбекских пацанов. Там полумарафон 69 поставил, там Шохрух Давлатов. На марафоне тоже узбек был, я не помню имя. То есть обязательно, не знаю, нужен такой антагонист-герой, чтобы он пришел, тебя победил, и ты собрался. Как Наруто. Все как в Наруто. Да. Но
Ну да, наверное, результаты подтянутся, но можно сейчас думать и гадать, сколько времени пройдет, чтобы побить там. Догнать их. Да, побить даже тот же самый рекорд на марафоне. Не, ну на марафоне там Шепера. 2:21, я думаю, побьют, ну, в ближайшие пару лет. Кто побьет, думаешь? Не знаю, кто у нас самый сильный марафонец. Кстати, Данияр может. Кормить будем? Ну, если нам разрешат. Рұқсат берсе. Если он ко мне домой придет покушать, тогда мы его накормим. А на трассе нет. Жанымда жетектеп жүремін ғой. Даниярға пастапати желе аяқтан болады. Да? Если он, Данияр. если захочет поставить рекорд трассы, то мы лично ему сделаем пастапати перед забегом. Ержан тоже. У Ержана 2:26 в этом году, кстати. Но до 2:21, конечно, это еще много работать, но перспектива очень есть большая. У Ислама сколько личник? 2:25 тоже где-то? Шамамен. Ну вот, тоже недалеко. Да. Так что у наших ребят-то потенциал есть, их реально... Они сколько уже там, 6-7 лет просто накатывают, среди друг друга варятся. А тут и кровь новая, и может быть, не знаю, что-то поменяется. Может быть и хорошо. Өзгеріп келе жатыр. Ақырындап, жақсы жағына. Да. Главное, чтобы наши атлеты веру в себя не потеряли. Не, ну если ты теряешь веру просто от того, что кто-то забрал первое место, то ты хреновый атлет. Ну, не знаю. Но бывает такое, что ты бегаешь, там убиваешься на тренировках, думаешь, что ты на пике, а потом приходит кто-то и твои рекорды просто. Но если ты не бегаешь на уровне Кипчоги, то, естественно, тебя кто-нибудь побьет, правильно? Это же логично. Ну да. Ну тоже это логично, с этим не поспоришь. Ну, то есть, если ты не бегаешь на уровне мировых топов, то всегда есть кто-то сильнее тебя. И, ну, да, странно из-за этого загоняться, особенно и профессиональному атлету. Ну, наших атлетов можно назвать вообще профессиональными, как считаете? Ну, на уровне Казахстана, да. Ислам, Ержан. Профессионал. Да. Рахимжан. Ну, вообще... Ауыр сұрақ негізі. Нет, определение профессионала в любой деятельности, какая бы ни была, это же в том, что если ты зарабатываешь этой деятельностью себе на жизнь, то ты профессионал. Если ты этим не зарабатываешь, а у тебя есть основная деятельность, и ты этим как хобби занимаешься, то это любитель. А если ты тренер и тренерством зарабатываешь? Это я не знаю. Ну вот, допустим, видишь, Искандер, хоть он победил, забрал московский, но он все равно же считается любителем, потому что у него есть работа основная. А Степа Киселев, он профессионал, он всегда зарабатывает только бегом, состоит сборной, там получает всякое такое, и он считается профессионалом, потому что он ничем больше, кроме бега, не занимается. Әділқазымен толықтай келсем. Мысалы, жаңа сен сұрап жатсың ғой, Ержан, Ислам Аманқос. Мысалы, Ержанның мамандығы ол, как бы, кім еді? Электротехник па, сондай ғой оныкі? Да? Да, АОС-ты бітірген жігіт. Ал Ислам болса, ол кәдімгі Казгуда именно сол физкультурный факультетті бітіргенді, соны оқыған деген секілді. Мен соны айта аламын, мысалы. Жаңа профессионал деп. Тем более қазір өзінің клубы бар, сол жақта ұстаздық етіп, сонысымен нәпақасын тауып жүрген жігітті. Сол себепті сөйтіп айта аламын. Әділқазының жалпы келісіп отқан бұл. Окей, хорошо. Тогда я с вами тоже согласен. Не буду спорить, потому что я между вами сижу. Ну, что бы ты хотел... Өз көзқарасың жалпы. Да, что не так, по-твоему? Да. Да нет, я в принципе согласен, просто я задал вопрос, чтобы дискуссия была чуть растормошилась. Нет, это правильно. И немного такого бросить в массы. Такого немного обсуждения, чтобы говорили об этом. Но, в принципе, сейчас вообще как относится к тому, что очень много тренеров, очень много беговых школ. Ну, сейчас, если каждый, наверное, третий сейчас тренер. Я знаю некоторых пацанов, которые в Инстаграме бегают, получается, ничего нету, но они тренируют. Я имена не буду говорить, но таких людей очень много. Как вы вообще относитесь? Тренеру вообще нужно диплом, какой-то сертификат, то, что он закончил тренерские курсы,
не знаю, физкультурный факультет. Не, обучение я не знаю, насколько нужно. Зависит еще и от сферы. Допустим, если какое-нибудь, да, там, единоборство было бы, и это был бы просто тренер, который там сам пару лет что-то походил, и такой, теперь я тренер, то, ну, на единоборстве я к такому бы и точно не пошел, потому что по башке получать там надо. А в таких дисциплинах, типа как вело и прочее, ну, если тренер там, допустим, хоть и не обучался специализированно, но, допустим, сам очень много информации откуда-то почерпал, и, ну, и типа его специализация, как это называется, ну, его экспертности, если хватает, чтобы объяснить какие-то те или иные детали, которые, допустим, мне и были бы интересны, то, допустим, мне нормально, чтобы он и без диплома был. За всех не скажу, но, допустим, если я прихожу к человеку, и он там на уровне своей экспертности может мне что-то объяснить, то я такой, ну ладно, пойдем. Норс, сенейсіз. Менде Жалпы сен тренерлерің көп болды ғой. Иә, бізге ғана. Жалпы диплом дегенде хотя бы сол саланы оқып, сол саланы зерттеген адам болса, оған мен сеніп қарай алатын едім да, өйткені ол жалпы көптеген ақпарат қарайды, оқиды, ізденеді. Сол барлық ақпаратты бір-бірімен салыстыра отырып, бәлкім өзінің методикасын жасап шығару мүмкін да, өзінің текті жаттығуларында қолданып деген секілді. Ал егер 1-2 жыл жүгіріп, ешқандай да жетістікке жетпей, кейін барып мен тренермін деп шыға келсем, мен оған как бы... Короче, сен маған барбайсың. Иә, мен саған бармын. Нұрсқа керегі жетістігі бар тренер. Жетістігі бар дегенде ең басты оқушысына беретін білім ғой, ең басты бастан өткізген үлкен опыт, жетістікке деп атсам, мысалы, сен мысалы не үшін жүгіріп жүрсің? Личник қойғың келеді, бір тумбаға шыққың келеді ғой. Ал ол тумбаға шықпаған адамнан не сабақ аласың деген секілді да. Ну, много же тренеров, которые, там, я не знаю, допустим, не вставали на тумбу, но они вполне себе хорошие тренера. Ну, бәлкім, бірақ менің көзқарасым сондай да. Өйткені ол сол жолды жүріп өткен, жалпы ол біледі да, қалай чөк чему деген секілді. Мен мысалы Мадида жаттықтым, ол тренер, кәдімгі ментально оқыған, кәдімгі физкультура жағында оқыған, кәдімгі диплом бар. Ержан да тура сол секілді. Сол себепті. Но Мади же на тумбе не стоял. Стоял. До этого момента, когда ты у него обучился. В этом году 2 раза стоял. Ну, в этом году уже да, но нужно тогда уже... Ол кезде уже андай әуесқойлықпен басталған нәрсе ғой, просто как ұйым бірге уақыт өткізіп, бірге жүгіру деген секілдіден басталған дүние еді ол. Оны салыстырудың несі екі түрлі. Да. Нет, вообще важно знать не только компетентность роля этого тренера, потому что там есть анатомия, строение человека. Мне кажется, только какой-то компетенцией, своими знаниями и опытом там не вывезешь. Почему? Ну, потому что надо же учиться структурированно. Допустим, ты сегодня какой-то блок учишь про восстановительный бег, завтра про интервальный бег, потом также нужно почитать, что у тебя будет болеть и что нужно сделать, чтобы не болеть, что у тебя развивает интервальный бег, что восстановительный, для чего но это же делается. можно, ну, типа, я не знаю, там есть много разных книжек от тех же спортсменов, бег с линьярдом, там еще что-то, и вполне себе по ним успешно бегают. Там... Бег с ланьярдом. Ланьярдом? Ланьярд. Ну, не суть, но ты Нет, понял меня. Ланьярд это для бейджа. Каламбур. Можно тебе медальку звания почетного каламбуриста? Ну, вообще, вот, я же говорю, есть книжка «Бег с линьярдом», я забыл, как зовут полностью этого атлета, есть атлета, новозеландский или австралийский. В прошлом веке вот он, типа, начал вот это вот, он один из таких, типа, кто зародил любить медленный бег. Кто это пропагандировать начал, кто бег именно вывел в огромные массы, там, и вот там у него, по его книжке, люди вполне себе там бегают неплохо, половинку там по часу. По час 10, час 12. Хорошо.
Нет, все равно Не, я не- больше доверяешь тренеру, который бы тебе мог показать что-то, а не так говорить. Я вот тренировался, получается, у меня есть КМС, Go, я тебя также научу. Как там, сам? он там прошел, знаете, там, не знаю, спортивный интернат, там его заставляли бегать летом, зимой, осенью, весной, в снег, там, в холод, в жару, да, разницы нету, то есть советский вот этот подход, который у нас был, и вообще он какой-то неверный. Просто әркім теңін табады ғой, әр тренердің өзінің оқушысы табылады. Ну, Бір-бірін жақсы түсінетін, мысалы, мен оқушымын, маған ана тренермен қарағанда анаған ыңғайлырақ деген секілді, ол түсіндіріп жатқан маған доступно, түсінем, и сол маған ұнайды деген секілді. Сондай моменттер болып тұрады арасында. ну вообще да, Қанша наверное. жерден мықты специалист болып жатса, қанша жерден нашар специалист болып жатса да, мықтыға қарағанда нашар таңдауы да мүмкін дегенім ғой. Да, самое главное атмосфера вообще, да, и Да. нравится тебе, не нравится. Там. Мгм. Итак, Өйткені- мы плавно подошли к вопросу о беговых клубах. Как мы подвелись к этому? Мы 20 минут специально к этому подводились. Ну, вообще, сейчас сколько? В Алмате одной, сколько клубов? 15-20 будет беговых? Мне кажется, будет. Көп. Как вам? Нравится это, не нравится? Мне, допустим, нравится, что клубов дофига стало, что есть очень много альтернатив, что, ну, я не хочу здесь, пошел туда, не понравилось там, ушел в другое место. И, ну, везде, во многих местах, конечно, похоже, но везде все равно что-то разное есть. Жақсы. Не, это определенно развивает, знаете, бег в целом, в массах. Да, в подает. массах. Да. Просто ортасында враждебность айналыспаса болды. Айналыспағанда дегенде қалай, там бір-бірімен жарысу, бірақ жақсы мақсатта. Здоровая Да, конкуренция. должна здоровая конкуренция, қазақшасын айта алмай жатырмын. А почему вообще, с чего взяли то, что в Алмате все говорят, да, клубы между друг другом не дружат, не общаются? а Ну, вот такой стереотип. В Астане Мгм. все такие пушистые, классненькие, у них Не, там мы своя транзитка есть, которую они собираются. Не, я насчет Астаны, во-первых, не слышал, а во-вторых, ну, мы же там не живем, мы же не знаем, что говорится. Ол жақта просто левый берег барлығы сол жақта жиналады, вот басқа жақта жиналады. Здесь просто Здесь слишком көп, много да, мест, я- да, где собраться можно, поэтому Шаңырақский. центрально-стадионский. Әркімнің лонг жүгіретін өздерінің локациялары бар. Ана жақта просто на берег вышел. всё. Бірақ набережка бар дейсің ғой жүгіретін. Иә. Все астанинцы отписались от Нұрсұлтана. Енді білмеймін, енді просто менің көзқарасым бойынша осыдан 2-3 жыл бұрын сондай бір вайп болған секілді клубтардың арасында бір-бірімен кішкене кекілжіңдеу, бір-бірімен қатты жарысу деген секілдіше. Ну, Не- 2-3 года назад не нездорово. так много клубов было. Просто. Не так много болса да, болған клубтардың арасында өзі сондай болған да. М. Деп естігем енді. Бірақ мен Өзің қатыспадың ба? Өзім қатыспадым, мен өзім мировой жігітпін ғой. Пасифист, я пасифист. Да. Нет, сол бұрын 2-3 жыл бұрын клубы, которые создались, Мгм. они и сейчас же есть, в принципе, и отношения между ними такие же, кажется, сохранились, нет? Не, наоборот, қазір улучшились, на мой Улучшились? взгляд. Да. Ну не знаю. Ну, Мен қазір наверное. клубтардың атын айтсам, солардың огородными тас лақтырған сияқты болғанда қазір. Ол маған керек емес. Нет, ну Говори да, смело и по факту. Не, ну классно то, что на забегах, в принципе, не такой большой разбег, да, в дистанциях, поэтому каждый там атлет буквально знает, ну так скажем, своего соперника по времени, да. Вот. Да, ты же тоже знаешь, ты же, допустим, с Лешей Семеновым, Сашей Семеновым. Да. Саша. Ну нет, Почему я Саша. назвал Лёша? Саша быстрее. Не, ну у вас же похожее время. Это Салайн. Ну да. Вот я к тому, что, допустим, вы же не в одном клубе, но ты вот примерно, ты знаешь человека, с которым ты вот по времени плюс-минус гоняешься. Да. Қашан озасың? Когда? Блин. В Туркестане половинку же бежишь, правильно? Да, бегу. Твой настрой какой?
Не знаю, я буду после Каппадокии 38 километров. А, это не, Поэтому- получается, не на все деньги. Сен сумкаңа тамақ алып шығып 38 километрге кәдімгі майок жасса ара арасында тоқтап суретке түсіп Не, ар жаққа келді лонг жүгір болсын. сосын бүткіл ақшаңа. Ну, Нет, я по-любому ставку делаю на Туркестан. Хочу выбежать из какого-то, ну, из 19, часа 19, часа 18. Не знаю, как посмотрим, как будет. Бұйырсын. Там самая главная погода. Да. А, Бірақ енді я ол не кезде қандай хочу... погода боларын Түркістанда ыстық бола ма? ну, Нет, прям бывает. ол жақта жел болады ғой. Просто я сейчас не хочу вот так кидать свои фразы, там, прогноз Астанадан кейін Мгм. қатты жүрегім ауырды, депрессияда болдым. Астана всех наказала. Она спустила всех с небес на Менің ең землю. басты мақсатым просто жүгіріп медаль алып болып тұр меніңше 2 сағаттан болса да ешқандай да қатты беріліп қатты жүгіріп деген У секілді тебя емес. тоже 21. Да. Просто бұрынғы жоғалтып алған сезімдерді қайта оралтқым келіп жатыр да өзіме. Как-то финишную арку забегаешь, сосын барып сен мойныңа алқа тағады. Қандай керемет сезімдер екенін. Бәлкім содан кейін менде қайтадан ішімде бір сезімдер оянып, Ашылат. қайтадан Эволюция. тренерға жазылып, Қандай буду болса да. рвать и метать, короче, элитаға қайтадан деген қалай, как будто бұрын болғандай ше. Бұйырсын. Иә, А так, я жаңағы беговой клубтарды айтпақшы біз. Вы не устали видеть одни и те же лица на тумбах? И вот эти все, получается, тренера в беговых клубах, все на тумбах. Но Меньше ошибок. некому больше, типа, ну, это получается лучшие бегуны у нас в стране. Мен шаршадым, шыны керек. Бірақ бұйырса алдағы 2-3 жылдың ішінде ауысады деген ойдан. Өйткені новая кровь дейді ғой орысша. Өсіп келеді, сен бар оның арасында. Мына жақта Сұлтан бар, Айғараев. Данияр бар, Да, қай Данияр? Нұрманғали. Ой, ол и так сол жақта жүрген адам ғой ол. Жалпы клубтар мысалы шығады ғой тумбаға. Жалауды желбіретіп тұрып, аны бүткіл экранның басына басып тұрып көтеру маған сол ұнамайды шыны керек. Неге екенін білмеймін, бірақ слишком адамның менменсіген бір андай бір несі болады ғой. Гордость, не өшеді қалай? Эго. Эгосы, иә, сондай сияқты болып көрініп тұрады да. Мысалы, жігіттер ренжімеңдер. Мен ешкімнің огородына тас лақтырып жатқан жоқ, мен просто көргенді көзқарасымды айтып жатырмын. Мысалы, экидан кезінде енді мына жақтан видеоға суретке түсіп тұрмын ғой. И мына жақтан, короче, лос капитаны шығып жатыр менің жандарым машинада. Сол жігіттер шықты, народный команда, халықтың командасы. Блогерлар командасы. Иә. Инфлюенсерлер. Инфлюенсер. Иә, сол жігіттер шыққан кезде мен как бы түсіргім келеді. Мына жақтан Джейранның бір 20 метрлік флагы, короче, жауып тұр ғой аналардың түрлі. Мына жақтан көріп тұрғандарға да ыңғайсыз, бір жағынан ерсі көрінеді. Как бы Ну это же вот... білмеймін, енді айта алмаймын. Не, видишь, это же то же самое, что, допустим, когда на мировых соревнованиях люди с флагом выходят, там типа ты представляешь целую страну свою, а тут они представляют свое вот это вот беговое государство, типа маленькое. Но, видимо, люди настолько патриотичны, поэтому хотят. Как он сказал, беговое государство? Нет, я на самом деле считаю то, что... Я Я считаю то, что когда на тумбу выходят, Такой беговой клуб откроют. маленький размер флагов. Да? Им надо Насколько маленький? делать больше. Нет, я говорю, Еще что больше. они выходят с флагами, которые есть, Ага. они маленькие по размеру. Надо еще больше. Надо больше. Насколько больше? На Медео были все? 50 на 50 метров. Вот на Медео есть флагшток и Казахстана. флаг Казахстана, вот примерно такой надо. Не, ол тағы да бір айта кететін нәрсе, ақыры Пандораның бетін аштық қой деген секілді ғой. Мен түсінбеймін, мысалы, кім келді ғой? Ринас Ахмадиев. Иә. Ол жүгіреді Джейраның атынан, бірақ өзі Татарстандікі, Россиянікі деген секілді
біздің еліміздің несі емес ол Гражданин. Өкілі. иә өкілі емес. Азамат. Ол бір. Екіншісі Сардана Трофимова тоже алаудың флагымен, алаудың несімен шығып жатыр да награждение кезінде футболкасымен. Ол не мағына, не үшін олай істейді? Как бы алауда Это нужно задавать Клавиатура, вопросы директорам клубов. Мен бірақ не мақсатпен істейді олай? Типа біздің клуб, біздің не мықты, бізде тек қана чемпиондар, бізге Типа келіп того, қосылыңдар наверное. деп Реклама. секілді. Ну, это реклама же, все. Чтобы приходили люди, типа, допустим, обычный человек, да, который не в беговой культуре, он откуда знает, это Ринас, не Ринас, он с России, не с России. Он видит футболку или там флаг Джейрана. Потом он где-то там в Инстаграме видит, типа, о, беговой клуб Джейран наш. Я вот видел там на первом месте был. Можно записаться. Ну, типа, это примерно так работает. Ну, Ринасу Медина адам ғой. Да. Нет. Не, я просто к тому, что это больше как реклама для привлечения новых людей. Нет, я когда увидел Сардану Трофимову, я удивился. Я тоже удивился. У меня был такой вопрос. Менің таңым таңғалып қалды ғой даже. Когда она узнала о существовании Алло? Вчера. Вот у меня был такой вопрос. Нет, на самом деле, ну можно сказать, да, это маркетинг, то что вот это, то что они одевают, самые быстрые бегуны одевают форму какого-то клуба и так далее. Но если беговые клубы платят за это деньги еще, то это неправильно, мне кажется. Разве нет? Это такая же история, как наша сборная Казахстана там купила, да, кенийцев. И вот Кенийка сбегала по рекорду. Золото получила. Вот то же самое делается в любительском, да, беге. Ну это вот как я был на подкасте у Паши с Валиханом. Валихан тогда очень грамотно сказал, что они, ну короче, у них там в юношеском триатлоне они набирали или собирали команду, не знаю, как там все было. Но суть в том, что они сделали команду именно из юношей города Алматы. И на тот момент, когда они их брали, они были, допустим, кто-то новичок, кто-то, ну, разного уровня, но никто там на тумбах не стоял. Там, они какое-то время в них вложились, там 2, 3, 4, 5 лет, и сейчас они уже на таком уровне, что там юношеские, кто-то переходит уже во взрослые, и они вполне себе готовы составлять конкуренцию. Вот именно в том-то дело, чтобы вкладываться в своих существующих атлетов, Просто они в каких-то зарубежных, то есть повторять эту историю за там Федерация легкой атлетики Казахстана. Мы все сидим в Инстаграме и видели какой там, скажем, нехорошие вещи писали там в сторис наши бегуны, быстрые бегуны, там про то, что купили там атлетов из Кении, нас забросили, о чем мы и так далее, но смотрим на беговые клубы, в принципе. они то же самое это делают опять. Лицемерие, То же самое. получается. Ну, я не знаю, нет, трудно обвинять их в лицемерии, потому что это разные люди писали, но, в принципе, эти люди, ну, связаны. Там, Не, вообще, да, плюс-минус связаны. выращивать своих в Всегда перспективе принесет больше, но это сложный путь, да. Но мне кажется, нужно идти по сложному пути. По крайней мере, в данном случае. Ну, реально, если у вас есть деньги выкупить, я не знаю, сколько там, каких атлетов, 10-15 человек было. Там же охренеть какие деньги. За эти деньги можно было бы целую спортшколу, блин, построить, открыть, там, легкоатлетов выращивать. Казахстанская федерация легкой атлетики. Мы хотим школу. Нет, мы хотим вообще хотя бы манеж, Для начала манеж хотя бы. в Алмате, не в Астане. Қолдау күтеміз. Өзіміздің өсіп келе жатқан өскелең ұрпаққа жаңаша леппен, жаңа Қазақстан ретінде, жаңа өмір көрмесек, біз қалай өсеміз? Олар елдің қыздары бір-бірін батыр дейді. Осы жерде әнұран қоя салыңыз. Да, флаг так. Допустим, там в школьников начать вкладываться, то, мне кажется, много же ребят сильных. Прям очень сильных. Нет, это же вопрос селекции же. Это... Ну да, чем больше придет, тем, соответственно, и хоть кто-нибудь отберется. Мысалы, мынау Америкада сөзін бөлгенмен кешірім сұраймын. Мысалы, Америкада там легкая атлетика тоже жақсы дамыған ғой. Бұлар прям мектеп арасында, колледж арасында, универ арасында
кәдімгідей олар звезда ғой, сол уақытта жүріп ақша колледжден колледжге тартып алып болмаса мектеп кезден сен колледжға түсетін кезде сен бізге түс деген секілді ше. Сол секілді мектеп арасында да сондай бір просто тупо өткізіп қоя салмай сондай бір күшті бір адам қызығарлықтай етіп еңбекке баулу деген секілді болады ғой. Лига школьников, Получается, лига университет. Кәдімгідей оларға мотивация беретіндей, соларға бір қызығатындай секілді бір программа ойлап табу керек. Но еще, видишь, даже если такое будет, нужно это освещать. Нужно это прям широко освещать. Там, насколько в СМИ подтягивать, я не знаю, но на уровне, ну вот, на уровне телеканалов спортивных должно быть обязательно, чтобы дети, допустим, там он в школе учится, видит, что там парень с университета, допустим, там взял первое место в лиге, да, там его показали, ему там что-то это, он там получил известность какую-то. Это же тоже очень большая мотивация, допустим. Кто-то хочет стать, допустим, ну, медийным человеком, но у него есть способности к спорту, почему бы вот это вот типа не совместить? Ну и плюс, чем больше будет, допустим, о таких людях говорить, у них будет больше в общем известности, и, допустим, как многие хотят стать там звездами кино, так будет, соответственно, если престижность поднять, именно профессии, я не знаю, не профессии, но именно спорта легкоатлетического, соответственно, потянутся. Но это все, опять же, на уровне государства должно быть. Сондай жолдармен жалпы дарындарды іздеп табамыз да. Мысалы, кенийцтер ғой, осы легкий атлетиканың корольдары былай айтқан кезінде ең тез жүгіретін деген секілді. Жалпы сондай секілді қазақтарды біз ауылдан таба алатын секілдіміз бар ғой. Өйткені ауылда да небір мықты жігіттер бар. Қатты жүгіретін, жақсы жүгіретін, өкпесі жақсы дамыған деген секілді де. Просто ол ауылда қалып қалады, оларға ешқандай көңіл бөлінбейді. Жаңа мен айтайын дегенім, сондай аумақтарда жарыстар өткізіп, мотивациясымен деген секілді ше, ақшалай деген секілді. Болмаса оны кім Ануар айтып жатсың ғой, в массы передавать, Казспорттан көрсетіп, кәдімде бір шоу жасау керек қой. Мысалы, не болып еді бізде айтарлықтай. Ну, допустим, айтыс көрсетіп отырады, кезінде бір айтыс болды ғой бізде, аламан айтыс. Әр жақтан келіп оны каждый пятница көрсетіп, сонда бір күшті шоу ұйымдастырып, болмаса оны бүткіл ел қарайды да. Мысалы, қосылайық. Онда өзінің көрермендері бар ғой, тоже телевизорден. Енді сол секілді сондай бір күшті бір несін жазып, айтсам, сценарий, да. Сол сценарийін жазып, әдемілеп тұрып, кәдімгі халыққа өтетіндей қылып жасайтын болсаң, не бір ауылда, не бір кереметтер шығады. Сосын барып, біздің атлетика көкке самғап ұшатын болады бұйырса. Получается, надо все самим делать, брать все в свои руки. Желаяқ сол үшін ашылған жоқ па енді? Негізі, менің ойымша, скауттар ғана жетер еді негізі. Болда білеміз ғой біз. Порту командасы бар, скауттар мықты, кішкентай кезінен балалар тауып алады да, өсіреді. Содан кейін алады да, миллиондап сататын жігіттер бар ғой. Не, ну ты чуть неправильно сравниваешь, потому что там-то футбольная система уже капец охрененно, сколько, 100 с лишним лет ей. Нет, я не спорю, то, что там развито все, но 2022 год, мы же должны тоже как-то что-то делать, что-то стараться. Просто если так смотреть, у нас в каком вообще состоянии легкая атлетика? Кто у нас последний раз вообще из Казахстана на легкой атлетике, кроме этого года, брал медаль на Олимпиаде? Ну это давно было. Рыбакина? В начале 2000-х, да, это было. Нет, в принципе, про легкую атлетику сейчас вы заметили то, что про профессиональную вообще не говорят. Ну, потому что она мертвая. Потом говорят только про любительскую. Да. Любительский, легкая атлетика, она очень сильно развивается. И самое главное, их плюс, они все активны в интернете, в социальных сетях. Но это то, что двигает, наверное, сейчас всем. Да. Медийный болу керек қой. Ну, нужно повышать узнаваемость. Да, мысалы Едгаровтың өзі қанша адамды жүгіруге тартты, қаншасын жаңағы вдохновляет орысша айтқан кезінде. Біздің арамызда да сондайлар
медийностьпен жақсы жұмыс істеу керек қой. Рахимжан бар бізде, мысалы, любитель ғой, кәдімгідей бізде желе парақшасында шығарған кезінде о Рахимжан деп бар, оны жақсы көреді, өзінің аудиториясы бар. Сол секілді біраз атлеттер көп қой бізде. Надо передавать, мотивировать. Не, на самом деле я скажу так, то, что у нас глаз замылился. Например? То, что мы вот снимаем с Рахимжаном, с Сержаном, ну вот со всеми элитными бегунами, и у нас замыливается глаз, а так для обычного зрителя они, по идее, недосягаемы. То есть я сам помню то, что 3 года назад, когда я следил за ребятами, я думал, ого, ребята, капец, для них, наверное, трудно достучаться. Оказывается, такие же пацаны, как и мы. Ну, наверное, просто мы слишком сильно интегрировались в беговое общество и стали слишком близки к этому, что, да, наверное, замылилось у нас. Да. Тогда действительно я сейчас вспоминаю, допустим, когда я только начинал бегать, когда там я видел результаты каких-нибудь десятки или 21, когда я видел, что десятку бегают быстрее, чем за 40 минут, для меня это уже было ничего себе. Олай да была монета. Да, это вообще реально. А сейчас, ну, наверное, да, чем больше ты в этом варишься, тем как-то ты к этому привыкаешь, это становится для тебя какой-то повседневностью. Еще чем запомнилось для нас Алматы-марафон? Нурс в этот раз хорошо отъездил без происшествий. Слава. Құламадым, шүкір. Мақтау естідім әйтеуір. Молодец деген. Нет, на самом деле я очень много фидбэка услышал от людей, которые не бежали Алматы-марафон, там находились в другой городе, стране. Они все писали: молодцы ребята, сняли все круто, сторисы были крутыми, все снимали там по хронологии, то есть первым бежит, потом бежит второй и так далее. Вот мне такое писали и говорили в лицо. Ты нам, пожалуйста, скрины передавай, мы хоть будем знать, что кто-то нас благодарит, хоть какой-то рахмет приходит. Да не это на самом деле, на самом деле очень капец приятно, когда кто-то пишет, что типа ваша деятельность, ну, интерес, человек не бегающий проявляет интерес к тому, что ты делаешь, это капец очень сильно подстегивает, когда там, допустим, нас один парень узнал, да, на финише, типа, вы же Желяях, мы такие, да, он такой, блин, классно, пацаны, это, офигенно снимаете. И я вот, у меня в сердце так что-то там прям, вот так вот. Не, очень круто, на самом деле, когда видишь, что людям нравится. Кімнің Астамның айтқаны бар ғой, сол маған қатты ұнап қалды да. Я забыл, что он сказал. Ол былай деді, жалпы қазір жасап жатқандарың өте жақсы, өте әдемі деді. Бірақ именно аудиторияның өте аз жиналып жатқанына сендер қапа болмаңдар деп жатыр да. Өйткені жалпы бізде қазақша аудиторияға кішкене көбірек мән беріледі ғой. Қазақ аудиториясы осы салаға ақырындап келіп жатыр да, енді. Алдағы 1-2 жылдың ішінде бізде үлкен аудитория болып, үлкен қолдаушыларымыз көп болады деген. Сосын же мен керек емес болғым да. Ой. Қазақ аудиториясы аз болғандық, ол өйткені қазақ жүгіру клубтары аз. Рантайм болды, не бар? Басқа білмедім мен. Осымен болды. Не, былай бірақ қарасам біз орысша да, қазақша да жүргізе береміз ғой? Бізде ешқандай не жоқ. Предрассудки. Да, ешқандай бір не қою, именно орыс тілінде жүргізу, я болмаса қазақша тілде жүргізу кімге қалай ыңғайлы? Просто Нұрсұлан қазақша сөйлесіп отыр да? Да, мен просто орысша білмеймін. Просто біз анау, мысалы, атлеттермен түсіреміз ғой, қазақша сөйлей алатын болса, қазақша түсіреміз. Қазақша түсінбесе енді болады. Қинаймайсың ғой, оны орысша түсіресің деген секілді. Бірақ енді ең бастысы оның опытымен бөлісу деген секілдше. Жалпы. Ну да, это главная мысль была, чтобы люди делились. Да. Даже жазып жатыр ғой, мысалы, там про международные старты. Каждый там әрқайсысы өзінің несін айтады. Мен былай барып келдім, мен былай ақша құртып келдім, мен былай билеттерді алдым деген секілді. Ол 100 адамға пайдасы тимесе де 101-шісіне әйтеуір бір пайдасы тиеді. Опа, былай екен ғой деп жазып қояды өзіне.
сол себепті жігіттер біз өте жақсы жұмыс жасап жатырмыз, бағытымыз дұрыс. Өзімізді мақтап. Да. Себя не похвалишь. Это никто как не это, похвалит. это как себе под пост лайк самому ставить. Сейчас выйдем, друг другу булочки купим, отметим это событие. Не, беляш. Только булочки. Беляш деппін ғой, чебуреки. Чебуреки. ладно. Грибымен. Жұтынып алғансың. Что у нас? Чё Так, ещё? еще про Алматы марафон что расскажем? Про Алматы марафон, Впечатления что какие? сказать. Жақсы. Ну, у меня вот, допустим, такое ощущение, что вот после вот этой всей ковидной ситуации он только-только возвращается к масштабам, которые были до этого. Потому что я участвовал как раз последние 2 года до ковидной, 18-19 год. Тогда было масштабнее, чем сейчас. И оно только возвращается, да, оживает снова. Маған Мадидің айтқаны бар еді бір кездер, маған дегенде қалай кетті, сол бір ортада отырып айтқаны ғой Мадидің. Алматы марафонға не везет дейді да. Допустим, осы неге дейін, ковидқа дейін бізде қатысушылардың саны 20 мыңға ма? Там 17 тысяч было Он самое много. 17 мың болды, иә. Сондай бір рекордқа жетті ғой, бірақ ол кезде это затмила другая новость, короче. Там бір нәрсе правда деп плакат іліп тастады ғой. А, да, да. И Там, бүткіл не? Бегу от правды или как-то? да, да, от правды не убежишь. Да, сондай қойып тастады, и жаңағы сол Акцент. затмевает, короче, вот это вот грандиозное событие. Сондай череда событий қайталанып келеді. Бұл жол тоже ұйымдастырушылық өте жоғары деңгейде, өте керемет өтті. Бірақ соңында Қарал хабарисіздік. 47 жасар бір кісі марқұм болып кеткен сол трассада. И вот это вот опять, бежал, да? да, это опять затмевает. И жаңағы Алматы марафонның несінде, парақшасында как бы все адекватные, все нормальные, которые все бегут, жүгіретін адамдар, олар түсінеді. Бірақ басқа парақшаларды қарайсың ғой, қазір пресстан болмаса тағы да басқа. Астында там жаңағы жаманда өліп Кипиш жатыр болып отыр ма? Да, оны тоқтап тастау керек, ол Алматы марафонын жауып тастау керек Ну, деген это секілді. всегда же будет так. Да, просто айтайын дегенім сондай өлім уақытпен жерді таңдамайды ғой, үйтіп сөгудің қажет жоқ дегенім ғой. Наоборот, Алматы марафон деген как бы өзіміздің еліміздің өркендеуіне өзінің бір үлкен үлесін тигізіп жатқан дүние еді. Өйткені сол алдағы уақытта үлкен жаңағы марафонға өсіп жатқан жағдайда біздің елімізге туристер де көбірек келетін болады. Мысалы, Димаштың өзі қандай бізде елімізге қанша турист алып келді. Тура сол секілді Алматы марафонның өзі көптеген туристер алып келеді. Ал турист келгеннен кейін елімізге ақша келіп жатыр, экономика деген секілді ғой. Сол себепті бауырлар қолдайық бір-бірімізді. Нет, насчет вот этой трагедии, смерти на финише, да. Ну, каждый участник должен знать то, что он сам ответственен за свое здоровье. Ты же подписываешь расписку. Да там не в расписке дело. Ну, Не, ну, в твоих интересах следи за своим здоровьем, чувак. Нет, я Это понимаю, но просто проверено. я к тому, что об этом же предупреждается. Ну, то есть Да. это как, знаешь, такое последнее китайское предупреждение, где тебе пишут прям, что каждый у тебя ответственен за свое здоровье, и ты вот в этот момент у тебя должно в голове что-то щелкнуть. Если что-то не так, то а вдруг что-то случится. То есть не просто так же об этом пишут. Да, совершенно верно. То есть на самом деле сейчас очень много спортивных именно медцентров в Алмате. В одном из них я прошел вот кардио-чекап. То есть я так скажу, то, что до этого я думал, то, что это дорогое удовольствие. Но на самом деле не Это так очень уж. дорогое удовольствие. Нет, Рассрочкаға өттім десей. это стоит меньше $100. Ага. То есть- 25 тысяч? Нет, меньше 100. Вот Да. смотри. Не, ну 25 это меньше $100. Нет, чуть-чуть меньше, там 40 тысяч, окей. $99 ғой, короче. Что входит, допустим, туда? Получается, там УЗИ сердца, Мгм. делают ЭКГ в нагрузке, потом нагрузочные тесты есть, еще какие-то, я не помню, я не разбираюсь в этом всем. То есть я пошел туда, отдал деньги, мне все сделали, Нет, там все сняли и сделали заключение, сказали, все, красавчик, молодец, сердце хорошее, все работает. Хороший директор вообще. Да. Мое сердце, я скажу так, то что таких комплиментов никогда не слышал за один день. Хочешь? Да.
Мне еще я не знаю, она всем говорит или только мне, она сказала, вы что, сборник? Я сказал, Жүрегің аунап «Нет». тұрған шығар, иә? Да. Это она говорила после тестов или до тестов, чтобы это... Во время. Во время тестов. Да, на самом деле, да. Так что следите за своим здоровьем. Это нужно в первую очередь вам и не для забега, а в принципе для нормального существования и нормальной жизни. Посмотрел, сколько мы пишем просто. Сколько он? 50 минут 39 секунд. Нет, а так Алматы марафон это просто топ. Да. Наверное, у всех первый забег это был от Алматы марафона. Просто мен бір андай ішім ашиды да. Алматы марафон организаторлар бар. Жаңағы Нұрсұлтан марафонды алды. Келесі жылы Астана марафонда осатын шығар олар енді. Түркістан марафон, даже Түркістанға осы жылға қандай призовой фонд қойып атқандар енді керемет. Каждый возрастной категорияға ақша тігіп жатыр ғой. Там 50 мыңнан бастап ондай болмаған осы уақытқа дейін. Просто айтайын деген басқа да марафондар бар ғой, мысалы осы уақытқа дейін болған Қызылорда деппін ғой, Түркістан марафон, бірақ басқаша ұйымдастырушылар. Тараз марафон бар. Астанадағы вообще сол жақтағы марафон бар ғой, Астана марафон. Да. Ұйымдастырушылық өте нашар, өте нашар. Даже парақшасын ашып қарағанның өзінде қарайсың да қарның ашады ғой, алмай деп ше, сайтқа кіресің, тоже қарның ашады. Кішкене бір андай, ол жақта біздің Алматы марафон секілді күшті бір шоу жасап, күшті бір андай эмоция сыйлау деген оларда ешқандай мотивация жоқ секілді, просто тупо жасау, галочка, ақша табу. Провести ради, чтобы провести. Да, просто ақша табу, просто бизнес секілді қарайды да, сонысын ұнамайды мысалы. А так ол жақта қандай Астана марафонда қандай трасса, қандай керемет, сол жақта қатты дамытып, көркемдетіп жіберіп, сосын барып элиталар жалпы трасса таңдайды ғой, қай жақта жүгіріп, қалай деген секілді. И елімізге тоже Астанада әдемілеп жасайтын болса, ол жаққа да турист деген ағылып келетін еді. Мүмкін даже мейджор. Қалай айттым, е? Азиатский мейджор, наверное, будет. Да. Среднеазиатский. Просто егер ондайға басыңды сұқтың ба, жаңа марафон ұйымдастыруға, оны тупо емес, жүрегіңмен, жан тәніңмен беріліп тұрып жасау керек та. И өзіңде сол ортада жүріп, сорпасында қайнатылып жүру керек қой, бұл айтқан кезінде. Вот тогда ты будешь понимать, что к чему деген секілді. Мысалы, яркий пример ғой біздің Салтанат әпшеміз деп. Салтанат Қазыбаева. Да, Салтанат Қазыбаева. Таза пример, марафон жүгіреді, Айронмен қазір. Конада, чемпионат мира. Да. Привет всем участникам Коны, кто, возможно, если вдруг посмотрит этот подкаст. Мы вам желали удачи, когда вы выходили на старт, но это видео явно выйдет позже. Да, сіздерге үлкен сәттілік тілейміз. Сол, жігіттер. Ойым жоғалтып алдым. Да, нормально, все хорошо. Так, тағы да не айтарымыз бар? Болды ма? Болды. Ну, в целом, про Алматы марафон, да, все обсудили. А что, может, какие-то еще есть свои идейки? Допустим, подкаст бітті. Ютубқа шығарылды, астында комментарий дейтін бар, короче. Комментарий. Сол жаққа жазыңдар, келесі шығарылым қалай жасайық, қонақ шақырамыз ба деген секілді. Что, о чем говорить вообще, может, какие-то темы интересные? Қандай тақырып талқылайық, қандай тақырыпты көтерейік, өзекті мәселені деген секілді. Сейчас же... Біз болып, жалпы жеңіл атлетиканы біз қолға алып, жоғарғы деңгейге көтеретін боламыз. Сіздер халықтар, халық барсыздар, ал біз сіздердің шоқпарыңыз деген секілді. Сіздер айтасыздар, біз жасаймыз деген секілді. Да. Мы кисть, а вы художники, деп па? Да. Все? Бітті. Күшті болды. Точно? Қол алып жібедім кәдімгі ше. Да, на самом Сейчас, деле подожди, это совсем просто записывать. Ешқандай қиында жоқ екен екен ауыз.
подкаст деген осы ма?